Қызым, менеке қарашы. Мынау біздің үйге ұқсайды ма? Жоқ, ол тай-тай шоуға ұқсайды. Иә, шынымен де тай-тай шоудың шытырманына ұқсайды екен, иә? Олай болса, біз жүр бағдарламаны бастайық. Сәлем! Әмін! Мама! Жансултан! Жанги! Жүгін! Бұр! Давай, стоп! Бірінші кезеңнің шарттары. Бұл кезеңде еңбектейтін балалар жарысқа түседі. Олар міне мынадай үйшіктерде отырады. Ал аналары оларды мәреде күтеді. Балақай небары 2 минуттың ішінде жолдағы кедергілерге қарамастан анасына еңбектеп жетуі тиіс. Әмірәлі Ғалиұлы дүниеге 360 күн бұрын келген. Жылаудан бірінші орын алады. Әкесінің ерке тотайы. Мінезі қырсық, өскенде ұшқыш боламын дейді. Әмір бүгін тай-тай шоуға келді. Тай-тай шоудан жеңіске жетемін дейді. Міне алға қарай ұмтылды, жаман емес. Міне мәреге анасы күтіп отыр. Анасына қазір 120 секундтың ішінде әмір жетер ме екен? Әмір жылауды бастады. Ай. Әмір бұл жарыстың жолында жылауға болмайды. Жыласа да мәреге ұмтылу керек. Себебі жеңіс керек. Жеңіске жетсең ұтыс аласың әрине. Әмір қазір үйшігінің айналасын түгендеп жүр. Бұл жерде не бар? Мына жерге тал ексем дейді. Иә, әрине, үйшіктің айналасын қазір жұмыстарын қарастыруда. Әмір қазір күшікке бір қарап, қоянға бір қарап, аң-таң болуда, бірақ алға қарай ұмтылмайды. Әмір, қанеке, алға қарай ұмтыла ғой. Ай, Әмір жылап қалды-ау. Неге жылайсың, Әмір? Бұл жарыстың жолы ғой. Жарыс жолында жыласа да алға қарай ұмтылу керек. Бірақ Әмір әзірге орнында. Уақыт болса сырқып жатыр. Қоян да күшік те Әмірдің алға қарай ұмтылғанын қалайды. Бірақ Әмір қазір ән айтып дайындалып жүрген сияқты. Болашақта опер әншісі болады сияқты Әмір. Өйткені қазірден бастап диапазонның сондай бір дауыс өлшемін қазірден бастап ұлғайтқысы келеді. Әмір алға қарай ұмтыла ғой. Жоқ, ол үйшіктің артында не бар? Үйшіктің алдына қарай шығуым керек. Міне көрермендері қолын көтеріп өзінің құрбы-құрдастары да қолдау көрсетуде. Бірақ Әмір үйшіктің артына тығылып қалды. Өкінішке орай Әмір жылап отырған кезде уақыт өтіп кетті. Жансултан Тілеуберді 300 күн бұрын дүниеге келген. Тілегі біреу жеңу, арманы құрылысшы болу. Сүйікті суы шырын, спорты футбол. Міне, Жансултан көңілді бастады. Әмір сияқты жыламады, бәрекелді. Міне, анасы мәреде күтіп отыр. Жұлдызай анасына қазір. Жансултан жетер ме екен? Көріп тұр міне, қарап тұр анасына. Иә, жаман емес. Бірақ маған қолдау көрсетіңдер, көрермендер дейді. Барлығы да маған қол соқсын дейді. Қоянды қызықтап кетті қазір. Қоянды қайтесің, қане, алға қарай ұмтылуың керек. Жансултан деп міне анасы да қазір шақыруда. Бірақ Жансултан қоянды құтқару жұмыстарымен айналысып кетті. Қоянды кім қамап қойған, маған айтыңдар. Тез қоянды босатыңдар. Бұл қоянның құқығын шектеу дейді. Иә, Жансултан, ол қоянды босатса қашып кетеді ғой. Жансултан бірақ сонда да қоянға жанашып тұр қазір. Қордың есігін ашыңдар, қоянды жіберіңдер, қоянмен ойнаймын дейді. Жансултан міне қоянның айналасынан шықпай жүр. Ал уақыт болса өтіп жатыр. Жансултан, қанеке, алға қарай ұмтыла ғой. Анаң да барлық көрермен де, барлық қатысушылар да сені қолдайды. Күшік те міне өзіне шақырады. Әй, күшік, былай тұр, саған бармау керек қой. Жансултан анасына бару керек. Бірақ кері қарап отырып алды қазір Жансултан.
Жансұлтанның уақыты өтіп жатыр. Жансұлтан, қанекей, көк жолақтан қызыл жолаққа, қызыл жолақтан сар жолаққа өтіп, анаңа жете ғой 120 секундта. Бірақ ауыз жиып алғанша 100 секундта өтіп кеткен екен. Енді бар жоғы 20 секунд қалды. Егер де алға қарай дәл қазір ұмтылатын болса, жылдам жүретін болса үлгеруге болады әрине. Тәй-тәй шоудың тарихында ондай жеңімпаздар да болған. Міне, қатысушылар, көрермендер барлығы да келе ғой, келе ғой, Жансұлтан деп өкінішке орай уақытта өтіп кетті. Ай, Жансұлтан қоянды құтқарамын деп жүргенде 120 секунд зыр етіп өте шықты. Өкінішке орай Жансұлтан жеңімпаз емес. Санжар Айдаров 330 күн бұрын дүние есігін ашқан. Бірінші сөзі ана, екінші сөзі дала. Өскенде батыр боламын дейді. Батыр чемпион. Ал Санжар алға қарай ұмтыла ғой. Міне Санжар бастала салысымен көлікті қолына алды. Міне жылдам көлікке отырып анасына жетер ме екен әлде сол ойыншықпен ойнап отырып қалар ма екен. Айнұр анасы міне мәреде күтуде. Қол шапалақтайды. Барынша өзіне назарын аудартқысы келеді Санжардың. Бірақ Санжар әзірге асығар емес. Санжар қанекей алға қарай ұмтыла ғой. Ол ойыншықты қолына іле сала алға қарай ұмтылуға да болады ғой. Міне өзінің құрдастары да қазір Санжар үшін уайымдап жылап отыр. Санжар ештеңеге де асықпайды. Жан-жағын барлап, ойын алаңын толықтай түсініп алсам дейді. Әрине дұрыс, бірақ Санжар уақыт деген бізде шектеулі ғой. Міне бәрекелді, бір ойыншықтан екінші ойыншыққа ауысып жатыр. Солай мәреге жетуге болады. Тең жарты уақытымыз өтіп кеткен екен қазір. Енді күшікті құлағынан жұлқылап жатыр. Мына қоянды тұнғамақ қойған. Мына қара қоян қандай сүйкімді өзі, мен сияқты екен деп күліп қояды қазір. Міне бәрекелді, бір қояннан екінші қоянға ауысып келді. Әйтеуір осы қояндар қуалап жүріп панасына жетсе екен деп тілейміз бізде. Бірақ Санжар ешкімді де құлағына ілер емес, ойыншықтар маңыздырақ. Бірақ сонда да алға қарай ұмтылу жаман емес. Екі жолақтан да өтті, енді соңғы жолақ сар жолақ қалды. Мына панда да бөгет жасап жатқан сияқты, бірақ ештеңеге де қарама. Міне барлығын торға қамап қойыпты. Мен ғана бостандықта жүрмін дейді. Иә, қазір Санжар барлық ойыншықтармен ойнап қызықтап жүргенде уақыт өтіп кетті өкінішке орай. 120 секунд Санжарға барлауға аздық етті. Ариана Байшукенова дүниеге 270 күн бұрын келген. Сәнді киінеді. Анасы ертегі оқымаса ұйықтамайды. Биші болсам дейді, ботқаны жақсы көреді. Міне Ариана қазір жарыс жолына шықты. Бірден алға қарай ұмтылды. Бәрекелді Ариана. Міне индер анасы мәреде күтуде, барынша қызықтырады әрине. Арианаға да ештеңе қызық емес анасынан басқа. Міне әзірге жақсы келе жатыр, көз тимесін деп қояйық. Міне бәрекелді үшінші жолаққа келді. Осылайша жүре беретін болса жеңіске жетеді. Өзінің қарсыластарынан оқ бойы озық болған Ариана қазір жеңіске жетер ме екен? Иә, бәрекелді. Бәрекелді Ариана, құттықтаймыз. Ариана бірден алға ұмтылып жеңімпаз атанды. Бәрекелді. Арианушка, Арианушка, енді Тай-тай шоу жобасында көп-көп рахмет. Ұйымдастырған адамдарға рахмет. Ариана осындай үлкен-үлкен әдемі-әдемі ойыншықтарға қарай маған жүгіріп келгеніне рахмет, Ариана. Все. Ал келесі кезең білесіздер ме? Қызым? Бұзығым менің. Ұсталалам қазір сені. Ал сіздер өздеріңіздің тентектеріңізді көріңіздер. Қалай ойнайды екен, қалай жарысар екен. Ал мен қызымды барып ұстап алайын. Қызым, келе ғой, келе ғой.
Екінші кезеңнің шарттары. Балалар сүйреткі шарбамен немесе ойыншық машинамен шытырманның ішімен жүгіріп өтуі керек. Балақайлардың көлігі шытырман жиегіне тисе, сондай-ақ анасы оған қолымен көмектессе, ереже бұзылады. Ал ереже бұзылса, қауіпті аймақта отырған әкесінің, ағасының немесе атасының үстіне су құйылады. Айзере Айбын қызы, бір жас жетай, мінезі қырсық, өз ісіне пысық. Зере әжесіндей дана ғой болғысы келеді. Міне Айзере екінші кезеңді бастады. Алғашқы ойыншы қалай ойын көрсетер екен қазір көретін боламыз. Анасы бірден көмекке кірісті. Біздің ойынның ережесі бойынша көлікті қолмен бұруға және де қатысушымыз шытырманың жиегіне тиюге болмайды. Әрбір тиген сайын, әрбір көмектескен сайын әкесіне қауіпті аймақта отырған адамға су құйылады. Міне Айзере ештеңеге асықпайды, қызықтайды. Міне анасы тағы да ұстады, қазір су құйылады. Міне айтып үлгерген жоқпыз, бірден әкесіне су құйылды. Алға қарай, қазір ұмтылып келеді Айзере. Жүрісі жаман емес, бірақ анасы қайта-қайта көмектеседі. Әкесінің шаш үлгісін құрттау мұна су. Дегенмен де әкесі қыз үшін барлығына дайынмын деп күліп отыр. Я, қазір көрейік, қаншалықты дайын болады екен. 120 секундтың ішінде үлгермесе бір шелек су бірден құйылады. Жарты уақытымыз өтіп кетті. Айзере де шытырманның жартысына келді. Қазір міне Айбын қызы дейді. Айзере әкесінің қызы екен. Әкесіне қаншалықты жара шиді екен. Қазір көреміз, әкесі әбден су болды. Айзере міне соңғы бұрылыстардың біріне келді. Міне анасы жүгір-жүгір дейді, бірақ Айзере асығар емес. Жүрісі жаман емес, егер де осылай жүре берсе жетер еді. Міне бірақ маған қол шапалақтап тұрыңдар, қошемет көрсетіп тұрыңдар, айтпесе мен жүрмеймін дейді Айзере. Міне көлікті қазір былай да былай да сүйреп келеді. Әкесі әбден малмандай су болды. Енді көрейік қалай болар екен, үлгірер ме екен. 10 секунд уақыт қалыпты бізде. Я, үлгіруге болады ғой. Мына жерде аз ғана қашықтық қалды ғой. Айзере керісінше кетіп бара жатыр. Мәссаған, үлгермеді. Ай, Айзере сәл қалды ғой, бірақ 120 секунд өтіп кетті. Өкінішке орай Айзере үлгермеді. Даниэль Тұрсынбек, бір жас бір ай. Даниэль депутат болуды армандайды, костюм кигенді ұнатады, әкесінің ізбасары. Міне Даниэль есікті аша салысымен ойын алаңына шыға келді. Даниэль қазір қауіпті аймақта отырған әкесін құтқарар мекен. Барлығымыз қараймыз, барлығымыз қолдау көрсетеміз. Міне Даниэль қазір қоянды қызықтайды, бірақ әкесі су болуға дайын емес. Бері қарай кел деп қолмен бұлғап шақыруда. Даниэль бірақ қоянды қызықтап кетті, анасы көмектескен үшін. Міне әкесіне алғашқы су құйылды. Даниэль қазір ештеңенді түсінбейді. Нәре қайда, мен қайда дейді. Керісінше кетіп қызық көріп анасымен ойнауда. Әкесі де оған аң-таң кері қашады, анасы қолмен сүйретеді, бірақ кері қарай қашады. Міне баланың көңілі далада, ананың көңілі балада деген осы шығар. Даниэль есікке құштар, қоянмен барып ойнаймын дейді. Міне әкесі барынша су болды енді. Міне қоян да кетпейді, қоян мен Даниэль бір-бірін жақсы көріп қалған сияқты. Есекпен алдаса да анасына көнер емес Даниэль. Енді алға ұмтылар мекен, уақыт деген өтіп жатыр. Даниэль бірақ қоянды жақсы көремін. Жоқ, есек керек емес, мен қоянға барам дейді. Бірақ анасы қолмен сүйреп жатыр. Ол үшін әкесіне су құйылып жатыр. Ай. Даниэль қоймады. Мен бәрібір де қоянға барам дейді. Міне айтқаннан қайтпайтын баладан үлкен азамат шығады деген ойдамыз. Нағыз ер жігітке сай қайтпас қайсарлық мінезді көріп отырмыз қазір Даниэльден. Даниэль, қоянды жақсы көрем анашым, мен бәрібір де қоянға барамын дейді. Анасы қанша алдаса да Даниэль мен қоянның махаббаты
атақ болып шықты. Өкінішке орай әкесіне сол үшін де су құйылды. Мирас Марат, бір жаста. Әзірге жүре алмайды, бірақ өскенде заңғар шыңды бағындырам дейді. Анасының ақ қояны, әкесінің балуаны. Міне Мирас бірден керісінше күшіктен қорқып алғаға ұмтылды. Шытырманның жиегіне бір рет соқты, оны әкесі көріп отыр және де су құюға дайын отыр. Міне қазір Мирас күшікке қарай-қарай зытып келеді. Артына қарай-қарай зытып келеді, бірақ шытырманның жиектеріне соғып келеді. Сол үшін де әкесіне су құйылады міне. Әкесі әбден малмандай су болды, бірақ ештеңе етпейді. Ұлым үшін су бола беремін дейді. Міне қолдаушыларын көріп отырмыз. Қазір Мирас көлікті тастай салды, оны анасы қолына ұстатып берді. Ол үшін тағы да әкесіне су құйылды. Мирастың бұрынысы нашар екен, бірақ жылдамдығы тез. Бұрынысты бұрмай шытырманның жиегіне әр бұрынысты соққан үшін әкесіне қайта-қайта су құйылуда. Бастысы жылдам келе жатыр. Мирасқа үлгеруге болады. Уақыт өте жеткілікті деп көп десек те болады. Мирас қайтер екен, қазір алға қарай ұмтылама, уақыт деген жеткілікті ғой. Бүгін жеңімпаз атанама деп қазір барлығымызда тілеп отырмыз. Мирастың жеңімпаз атанғанын. Қазір соңғы бұрылыстар. Әдеттінше бұрылыста бір соғып алады, ол үшін әкесіне тағы да су құйылады. 20 секунд уақыт бар. Үлгеруге болады ғой Мирас. Қанекей, алға қарай ұмтыла ғой, анаңның соңынан ерсең әкеңе жеткізеді. Әкеңе осы бір 15 секундтың ішінде жетсең жеңімпаз атанасың ғой. Барлығы да қарапайым. Ойын ережесі өте оңай, сондықтан да тек қана алға қарай жүру керек жеңу үшін. Бірақ Мирастың уақыты жетпей қалды. Ай, өкініштай, ай. Ерке төлеген, жасы бірге толмаған, арманы сөйлеп үйрену, мақсаты бүгінгі ойында көрерменге ұнау, үйінің еркесі қатарының серкесі. Еркем-еркем-еркем-ай, ерке міне ойын алаңына шықты. Қазір көрейік, қалай болар екен. Еркенің көңілі жақсы. Еркені қауіпті аймақта күтіп отырған ағасы көрінеді. Міне ағасы қазір құрғақ. Әзірге құрғақ десе де болады. Ерке орнынан қозғалмайды. Мен сүйреткішке отырғызып қойған, өздерің ғой дейді. Жан-жағына қарап. Иә. Еркенің көңілі жақсы. Иә. Барлық қатысушыларымыздың көңілі осылай көтеріңкі болса ғой жүркін. Міне қазір анасы қызықтырады, шытырлатып, қолындағы ойыншықтарды сылдырлатып, қазір Еркені алға қарай шақырғысы келеді, бірақ Ерке орнынан қозғалмай тұр. Еркенің көңілі күшікке ауып кетті қазір. Анасына, анашым сен қоятырш, мына күшікті қараш қандай тәтті дейді. Міне, Ерке қазір алға қарай ұмтылу керек қой, уақыт деген өтіп жатыр. Ал сен болсаң бір жерде тұрсың, Ерке бұлай болмайды ғой. Бұл жарыстың алаңы. Міне күшікте қазір көмектесіп жатыр. Ал Ерке болса, күшікті жақсы көріп қалды. Күшікті қарап отыр. Мама, Ерке, Ерке. Бірақ ойынды ойлап отырған Ерке жоқ. Міне Еркені қазір сүйреткішінен сәл ғана демеп анасы көмектесті. Ол үшін ағасына су құйылар ма екен? Жоқ, Ерке ой үстінде. Қой, мен жүрмей-ақ қояйын анашым, маған ағамның өзі келсін дейді.
Осылай күліп отырған шынар жеңімпаз деп танытып жеруге болады маған. Бірақ менің қолымда ештеңе жоқ, уақыт өтіп кетті. Ағасы су болды. Ағасының көңілі жақсы. Ағарыс Ерхан, жасы 2-де. Тай-тай шоуға өзімнің мықты екенімді дәлелдеймін деп келді. Машинамен ойнағанды жақсы көреді. Мінезі жайдары. Міне Ағарыс қазір ойыншылардың соңын қорытындылаймын. Мен жеңіске жетемін деп қазір жарыс алаңына шықты. Солай болсын деп тілейміз. Қане көрейік. Қауіпті аймақта отырған әкесіне 120 секундтың ішінде жетер ме екен? Ағарыс жылайын деп тұр, Ағарыс жылайын деп тұр, жыламады. Жыламағаның жақсы әрине. Қояннан қорықпа, қоян сенен қорқады. Өйткені қоян өте қорқақ. Кел итер бол. Не? Қазір Ағарыс алға қарай жүрсем бе, жүрмесем бе деп ойланып тұр. Міне әкесінің қабағы түсіңкі, су болатынын сезіп отырған сияқты. Анасы бұл, кел деп шақырады. Бірақ Ағарыс қоян кетсін, сол кезде ғана жүрем деп қояннан қорқып тұр. Қояннан қорқсаң, алға қарай қаша жөнел. Сонда тез жетесің әкеңе. Ал қазір тең жарты уақытың өтіп кетті. Дәл қазір алға қарай ұмтылмаса барлығы да кеш болуы мүмкін. Сондықтан да Ағарыс қанекей жүре ғой. Атын қандай еремет. Міне Ағарыс қазір орнында тұр. Қабағын түйіп ойланып тұр. Көңіл күйі жоқ бүгін Ағарыстың. Сондықтан да әкем өзі келе салса ғой деп армандайды. Бірақ олай болмайды ғой. Уақыт деген өтіп жатыр, шіркін-ай, уақытты тоқтатып қойып қолынан жетектеп апарса жеңіске жетер еді Ағарыс. Бірақ барлығы да кеш болатын сияқты, өйткені Ағарыстың алға қарай қадам басатын ойы жоқ. Міне әкесі қалай жүру керек екен көрсетуде, анасы да шақыруда. Бірақ Ағарыс орнынан қозғалмаймын дейді. Міне қайтпас қайсақ. Енді Ағарыс алға қарай ұмтылар ма екен, қалай болар екен? Уақытты тақап келеді, үлгермейді. Өйткені 3 секунд қалды. 2-1. Жоқ. Қазір әке сән салат, барлығымыз тамашалаймыз. Ой, дәрі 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 бір ғана айналымнан тұрады. Алайда, осы бір айналымның өзінде балаларға түрлі тапсырмалар берілген. Барлық тапсырманы бұл жұтпай орындап, анасына тезірек жеткен балақай жеңімпаз. Дінмұхамед Исатай, Тұмар Жайлауғали, Іңкәр Кенжегүл. Үшінші кезеңіміз басталды. Бұл кезеңде нағыз шабандоздар жолға шығады. Міне ең бірінші көлікпен келіп, одан кейін фитболға отырады, одан кейін себетке азық-түлік жинап анасына жету керек. Ең көп жинаған қатысушымыз жеңімпаз атанады. Бәрекелді. Міне алға шыққан біз Іңкәрді көріп отырмыз. Іңкәр барлық ойынның шартына сәйкес келді. Ой, қандай өкінішті. Қазір Дінмұхамед бір құлап алды. Аттан құласа да жыламайтын нағыз қазақтың батыр жігіттері міне осылар. Міне қазір Іңкәр барынша құрақ ұшып себетін азық-түлікпен толтыруда. Міне оған Дінмұхамед пен Тұмар қосылды. Кім жеңер екен? Міне бізге сол қазақ. Бәрекелді. Қазір барлығы да бізде осал қатысушы жоқ. Барлығы да жан салуда. Алға қарай қазір Іңкәр ұмтылып келе жатыр, бірақ қайтадан кері кетті де азық-түлік жинайын, бұл аз болды деді. Қазір көреміз, кім жеңеді. Дінмұхамед пе, әлде Іңкәр ма, әлде Тұмар ма? Қазір үш қатысушымызда жан салып, қазір азық-түлік жинауда. Азық-түлік мына ойын алаңында бітті десе де болады. Үш қатысушымызда өте белсенді қатысуда. Қазір кім жеңер екен, кімнің азығы көп болар екен? Көреміз. Міне соңғы азық-түлікке таласуда қазір. Міне нағыз жарыс деп осынай. Бірінші болып бізде Тұмар өтеме деп едік. Жоқ, Тұмар қайтадан арқа бұрында. Міне бұл алаңда азық-түлік үшеуміз де қалдырмайық деп шешті. Міне Тұмар
нәреден өтті, одан кейін Мұхамед, одан соң Үңкәр. Қазір азық түліктің санын санайтын боламыз. Кім көп жинаса, сол жеңімпаз. Темір адам бізге көмектеседі ол үшін. Санауда қазір әзірге Мұхамедтікін санаудамыз. Димаш қанша жинар екен? 19-20. Димаш қазір 21 азық жинап алып келіпті. Келесі болып Үңкәрдікін санаймыз. Үңкәр қанша жинар екен? 3-4. Барлық ойыншыларымызда өте тартысты ойын көрсетті. Қазір көретін боламыз. Қазір Үңкәрдің қорытындысы 21. Қандай керемет. Дінмұхамед те Үңкәр де бірдей жинаған екен 21. Енді Тұмардікі шешуші. Егер де Тұмар көп жинаса жеңімпаз атанады, аз жинаса бізде бүгін 2-1 жеңімпаз деген сөз. Қазір көрейік, қызықтың көкесі міне дәл қазір болмақшы. 21-22, қандай керемет! Жалғыз ғана азықтың арқасында қазір Тұмар жеңімпаз атанды. Нағыз тартысты ойын, құттықтаймыз Тұмарды! Бәрекелді! Тайтай шоу бағдарламасына үлкен рахмет. Мен қызым жеңетініне сенгемін. Ол туғалы бері өзі тартынды бір мінезі бар. Жеңіске әрдайым ұмтылысы бар. Сол үшін сіздерге де үлкен рахмет. Алақай! Біз жеңіміз! Алақай! Алақай! Мен бекі, мен келдім әке. Қызым, сен мұнаның барлығын сатып алдың ба? Иә. Оны қалай ойнайсың? Оны үйде көшетем. Я, дұрыс, өйткені бізге үйге қайтатын уақыт болды. Тай-тай шоу аяқталды. Біз өздеріңізбен келесі бағдарламада қайта қауышамыз. Сау болыңдар, балалар! Асыр сайлы бойдандар жарасып, тәй-тәй басып жетіңдер нарманға. Атасының жап-жарық жолдызы, әжесінің әдемі қолдызы.